2200 жылдық тарихы бар көне шахар мегаполис атанғалы биыл екінші туған күні. Карантиндік режимге байланысты ешқандай мерейтойлық іс-шаралар аталып өтілмесе де қаладағы құрылыс қарқынды. Келбеті көз тартар аруғала келушілерді несімен таңғалдырат, тілші әңгімесінде толығырақ. Шымкенттің Дендра саябағынан еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін кездестіруге болады. Әсіресе көктем, жаз мезгілінде мұндағы адамдардың қарасы қалың. Жасыл желек жамылған демалыс аймағында тұмса табиғат, саф ауа, жанға дауа. Жаздың аптап ыстығында демалатын таптырмас орын. Қала күніне бүгін балдарымызды Дендрапарға қыдыртуға алып келдік. Қыдырып демалып қайтып баратырмыз. Таза ауа, мына балдар ойнайтын жері кең жерлері бар, соларды ойнаттық. Көп кемейміз, енді бұлан бұлай келеміз деп кетіп баратырмыз. Шымбет қаласының тұрғындарының қала күнімен құттықтаймын. Еліміз тыныш болсын, заманымыз тыныш болсын, халқымыз аман болсын, бейбітшілік заман болсын. Бұл тұрғындары отбасымен демалатын Шымкенттің Арбаты. Мұндағы 3600 аумақ жер көгалдандырылып, аяқ жолдар алып жатыр. Түнгі Арбатты жарық етуге 76 көше шамдары мен 40 кіші торшерлер қойылған. Арбаттың ұзындығы 1,5 шақырым шамасында. Көпшілік сейіл құратын аймақта жаяу жүргіншілер жолы 12 сәулеттік мүсінмен безендірілген. 200-ге жуық сәндік ағаш егіліп, бір бөлігі көгалдандырылған. Жайлы орындықтар да демалысқа жайлылық сыйлайды. Таңғы салқынмен бой жазуға шыққан қала тұрғындары қала күніне орай жылы лебіздерін жеткізді. Шымкент туған күніңмен құттықтаймын. Мен ауылда тұрамын, Шақпақ ауылында. Мен мектепті бітірдім. Шымкетке қыдырып келдім. Сапарке бардым. Маған өте қатынады. Мен Шымкетті жақсы көремін. Сондай ақ Шымкентті көпшілігі дәмді әрі сіңімді тағамдар отаны деп біледі. Дегенмен бұл аңыздың ақиқаты да бар. Қонағын ілтипатпен күтіп алатын шымкенттіктер оның алдына ең дәмдісін ұсынады. Бұған ауа райының қолайлығы да себеп болу керек. Біздің өңірде көкөніс пен жеміс жидек ерте піседі. Дәстүрге айналған бешбармақ, бауырсақ, палау фестивальдерін өткізу Шымкенттен бастау алған. Шымкент еліміздегі Астана мен Алматыдан кейінгі ең ірі қалалардың бірі. Биыл ТМД елдерінің мәдени астанасы атанды. Сәні мен салтанаты жарасқан әсем қаланың келешегі бұдан да жарқын боларына сенім мол. Ол үшін бір атаның баласындай жұдырықтай жұмыла қаланың көркеюіне үлес қосу керек. Дидар Өмірзақова, Руслан Тілеуберді, Бақыт Байларов, жаңалықтар.